Грузияда жүргізуші куәлігінің бірақ күнде алуға болады. Ол үшін жол ережелері бойынша тест сұрақтарына жауап беріп, жаттығу алаңындағы практикалық емтиханнан сүрінбесеңіз болғаны. Жақсы дайындықпен келсеңіз, сынақтан өту үшін бар жоғы бір сағаттың өзі жеткілікті. Сондай-ақ бұл мүмкіндікті Грузия азаматтары ғана емес, шетелдіктер де пайдалана алады. Халықаралық дәрежедегі жүргізуші куәлігіне ие болғысы келген өзге азаматтарының Грузияға арнайы атпасын бұратыны да содан. Сынақта сыр бермеудің қыр-сырын тілшіміз Анна Анастасия де айтсын. Грузияда жүргізуші куәлігін санаулы минуттарда қолға түсіруге болады. Ол үшін сізден денсаулық анықтамасы мен төлқұжат талап етіледі. Және ең бастысы, жүргізушілік қабілетіңізден бөлек ережелерін жатқа білуіңіз қажет. Ал арнайы курстардан өту болашақ жүргізуші үшін міндетті емес. Емтиханға кіру үшін баж салығын төлеуіңіз керек. Сынақтан сүрінбей өтсеңіз, өз қалауыңызбен 5 тәулік ішінде жүргізуші куәлігін ала аласыз. Ал қосымша ақысын төлесеңіз, құжатқа сол күні қол жеткізуге болады. А және Б категориялы үшін алдын ала автомектептерде оқу талап етілмейді. Алайда жүк көліктері мен автобус жүргізуші болғысы келетіндердің алдын ала дайындықтардан өтуі міндетті. Бірінші қадам жол ережелері бойынша тест тапсыру. 30 сұраққа жауап беру барысында 3 рет қателесуге мүмкіндігіңіз бар. Аттестацияны 8 тілде өткізуге рұқсат етілген. Сұрақтар түсінікті болу үшін әрбір жауап нұсқасы 3D форматында бейнероликтермен көмкерілген. Тағы бір ерекшелік: емтихан бағдарламасын әзірлеушілер түрлі мысалдар келтіру барысында тек Грузияда бар автомобиль жолдарын пайдаланған. Одан әрі ішкі істер министрлігі бөлімшесінің ауласында тәжірибелік емтихан тапсырасыз. Ол бар жоғы 15 минутқа созылады. Сынақ барысында жолақтар мен эстакадаларды шатастырып алмай, автотұрақтар мен гараждарға кірерде көлігіңізді емін-еркін басқара білуіңіз керек. Бірнеше кезең қорытындысы бойынша сүрінбей өткен азамат жүргізуші куәлігінің иесі атанады. Дайындығын пысықтап келген кісі емтиханнан еш қиындықсыз өте алады. Бастысы қобалжымау қажет. Мен үшін бәрі алғашқы мүмкіндігімнен ақ сәтті аяқталды. Бала кезден көлік тізгінінде жүрсем де, жүргізуші куәлігін енді ғана қолыма алдым. Халықаралық дәрежедегі жүргізуші куәлігіне иелік етуге осы ел азаматтарының ғана емес, шетелдіктердің де мүмкіндігі бар. Өзге мемлекеттермен салыстырғанда бұл құжатты алу Грузияда анағұрлым оңай. Алайда үкіметтегілер алдағы уақытта емтихан тапсырушыларға қойылатын талаптарды күшейтпек. Күзден бастап тәжірибелік тапсырманы қала көшелерінде тапсыру ережесі енгізілуі мүмкін. Ол кезде сынақтан өтушілер қазіргідей алдын ала дайындалған макеттерден ғана емес, шынайы кедергілермен де бетпе бет келмек. Талғат Бегабдығожаев, Анна Анастасия, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси.